Қазақстан қалалары карантинге жабылып, қозғалысқа шектеу қойылған тұста мәжіліс тағы бір даулы заң жобасын мақұлдады. Сайлау және саяси партиялар туралы конституциялық заңға өзгеріс пен толықтыру енгізу туралы құжатқа депутаттың ешбірі қарсы пікір айтпады. Мен заң жобасын қолдаймын және әріптестерді қолдауға шақырамын. Ұсынылып отырған заң жобасын толығымен қолдаймын. Құрметті әріптестер, қолдауларыңызды сұраймын. Назарларыңызға рахмет. Жаңа заң жобасы бойынша партияны тіркеу үшін бұрынғыдай 40 мың емес 20 мың мүшесі болу керек. Бұған қоса мәжіліс пен мәслихат депутаттарына кандидаттар тізімін жасақтауда партияларды әйелдер мен жастарға 30% квота беруге міндеттейді. Бұл екі ұсыныс 5 ай бұрын былтыр 1990-да ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің отырысында айтылды. Біздің қоғам партия құрылысының жаңа сапалық кезеңіне өтетіндей дәрежеге жетті. Сондықтан тіркеу үшін партия мүшелері санының төменгі шегін 2 есеге азайтуды ұсынамын, яғни 20 мыңға дейін. Бұл айтарлықтай маңызды өзгеріс. Депутаттар заң жобасы әйелдер мен жастардың белсенділігін арттырады, Қазақстанның саяси өмірін жаңғыртады деді. Отырыста құжат таныстырған әділет министрі Марат Бекетаев та заң жобасы қоғамда талқыланды деді. Карантинге қарамастан жұмыс тобынан бірнеше отырыстар онлайн режимінде өткізілді. Жұмыс тобына барлық саяси партиялардың өкілдері, мемлекеттік емес ұйымдардың өкілдері де қатысты. Көп қиын сұрақтар қойылды. Алайда Бекетаев айтқан жұмыс тобына кірген саясаттанушы Андрей Чеботарев ұсыныстары ескерілмегенін айтады. Қазіргі жағдайда менің ұстанымдарымды қарастырғанның өзі жақсы. Өз басым саяси партиялар туралы 96 жылғы заң редакциясын қайтарып, партия тіркеу үшін мүше санын 3000-ға дейін түсіру түсіндім. Мүше санына қатысты талап қолайлы болу керек. Партияны тіркеу кезінде шығатын кедергінің бәрін жою керек дедім. Меніңше мәжілістегілер, белсенді азаматтар партия құра алу үшін тосқауылдарды алып тастауға дайын емес. Шынайы саяси бәсекеге әзір емес. Министр Бекетаев талқыланды деп сендерге тырысса да, екі заңды қалай өзгерту керек жайлы пікірін жұмыс тобына бәрібір де айта алмаған. Былтыр күзде партия боламыз деген қақ бастамашыл тобының өкілі бізді жұмыс тобына қатыстырған жоқ дейді. Өкінішке қарай бұл заң қатты талқыланбады, қызу талқыланбады. Көптеген оппозициядағы жүрген белсенділерде оған былай кіріскен жоқ. Және егер кіріп жұмыс группы топтарына кірем десе де, бәрібір топтарға біздің белсенділеріміз кіргізген жоқ. Біз сұрандық, бірақ өкінішке қарай бізге жауап та келген жоқ. Ештемеге негізі өзгерістерге әкелмейтін цифрларды енгізу, бірақ күрт және негізімен бұл заң өзгерген жоқ. Мәжіліс мақұлдаған өзгерісте азаматтардың негізгі талабы ескерілмеді дегенді талқылауға шақырылмаған тағы бір белсенді республика қозғалысының мүшесі де айтады. Ғалымжан Оразымбеттің сөзінше, депутаттар мақұлдаған құжат биліктің ешбір өзгеріске мүдделі еместігін көрсеткен. Біз пропорционал жүйесінен бас тартып мажоритар сайлау жүйесін енгізуді талап еткенбіз. Алдымен парламентте енгізілді, 2 жылдан бері бізде мәслихат деңгейінде де партия тізімімен сайлау, республикалық ұйымдар тізімімен сайлау жүйесі қазір жұмыс істеп келе жатыр. Біз осы жерден бас тартып, жеке тұлғалардың да тәуелсіз кандидаттардың да өз атынан сайлауға түсіп, конституциялық құқығын жүзеге асыруға мүмкіндік беру керек деген мәселені көтергенбіз. Бұл қазір ескеріліп отырған жоқ, ешқандай өзгеріссіз дәл осылай жаңа заң жобасында енгізіліп кетті. Қазақстанда парламент сайлауы конституция бойынша 2021 жылы өтуі тиіс, бірақ кейбір сарапшы сайлау мерзімінен бұрын өтуі мүмкін деп болжайды. 1995 жылы конституция қабылдағалы елдегі ешбір парламент сайлауы заңда көрсетілген мерзімде өткен емес. Қазір Қазақстанда ресми тіркелген 6 партия бар, оның 3-і парламентте. Төменгі палатадағы мандаттың көбі елді 30 жылдай билеп, былтыр президенттен кеткен, бірақ ықпалын сақтап қалған Нұрсұлтан Назарбаевтың Нұр Отан партиясына тиесілі. Аян Қалмұрат, Азамат Жанқатфринов, Азбаев, Азаттық ТВ.